Биыл елімізде ұлттық халық санағы өтеді. Санақ қазан айының 1-нен 30-ына дейін жүргізілмек. Оған бюджеттен 8 миллиард 211 миллион теңге бөлінді. Бұл 2009 жылғы есеп кезіндегі қаржымен салыстырғанда 2 миллиардқа көп. Ол кезде 6 миллиард 500 миллион теңге жаратылған. Ал биылғы тұрғындарды есепке алу шарасы мәліметті планшетке енгізумен ерекшеленбек. Бұған қоса интервьюерлерге де қомақты қаржы төленеді. Сол себепті 2020 жылғы санақтың қаражаты молырақ дейді мамандар. Тілшіміз Сәуле Алдамұратқызы тарқатсын. Дәстүр бойынша әр 10 жыл сайын болатын халық санағы бұл жолы бір жылға шегерілді. Негізі 2019 жылы өту керек болатын. Алайда техникалық мәселелерге байланысты ақпараттық жүйе жасалмаған. Оған қоса мемлекеттік сатып алу мен ұйымдастыру жұмыстарына қатысты сұрақтар да шешілмеген. Есесіне бұл санақтың жаңашыл тұстары жетерлік. Қағазбен, қарындашпен толтыру болмайды. Екінші мәселе интернет, арнайы интернет сайтқа кіріп, әркім, әр адам өз бетімен толтыра алады. Ол негізі өте ыңғайлы нәрсе. Өткеннің туралы ақпарат келеді, соны сақтап қойды, жаңағы интервьюер келген жағдайда, міне, мен өттім деген көрсетсеңіз, ары қарай сұрақ болмайды. Санақ екі кезеңнен тұрады. Әуелі дайындық кезеңі 1 мен 30 маусым аралығында болады. Бұл кезеңде мамандар үйлерді аралап, онда тұратын тұрғындардың нақты санын анықтайды. Негізгі кезең 1 мен 30 қазан аралығы. Ол кезде интернет сауалнама жүргізіледі. Онда сіз туралы ақпараттың барлығы болуы шарт. Бұл ұлтыңыз, дініңіз, білім деңгейіңіз, денсаулық, табыс көзі туралы мәліметтер. Сол себепті сұраушы қызметкердің де қауіпсіздігі сақталады. Мәліметтер жиналғаннан кейін планшеттің ішінде контейнер болады, соның ішінде сақталынатын болады, оны ешкім бұзамайды. Оны ары қарай өзіміздің жаңағы арналар арқылы орталық серверге жібереміз. Қиын райондар болады кейбір қалаларда, ол жерлерде участковый полиция қызметкерлерімен бірге бірігіп сол ауданды аралау туралы. Ал санақтың 90 айында 4 көрсеткіш бойынша алдын ала қорытындысы жарияланады. Халық саны, жынысы, ұлт және жасына қарай. Қалған көрсеткіштер бойынша нәтиже 2021 жылдың наурызында шығады. Сондай-ақ биылғы санақ жұмысына 32 мыңнан астам адам тартылады. Оларға 80 мың мен 114 мың теңгенің аралығында ақы төленеді. Мамандар бұл жолы ешкім жұмысқа тегін жегілмейді деп отыр. Сәуле Алдамұратқызы, Мақсат Тастенбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.